Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгін құқық бұзушылық және қылмыс белгілері мен жасөспірімдердің құқықтары мен міндеттерін танысу мақсатында жасөспірімдер арасындағы құқық бұзушылық және алдын алу шаралары бойынша онлайн сұхбатымызға қош келдіңіздер. Бүгінгі бізде қонақта Қобда аудандық полиция бөлімінің кәмелетке толмағандар істері жөніндегі учаскелік полиция инспекторы полиция капитаны Серкешев Бақыт Тұрсынұлы. Саламатсыз Бақыт Тұрсынұлы. Саламатсыз. Қалай саламатсыз? Жақсы дерім. Бақыт Тұрсынұлы, мына жерде жас өспірімдер арасында қылмыстық істердің көбеюі, яғни отбасындағы тәрбиеге байланысты, жұмыссыздық, балалардың бос уақытын шамадан тыс болуы, ата-ана тарапынан бақылаусыз қалуы, мінез-құлықтардың ауыртпашылығы деп жатады. Осы жас өспірімдер арасында қандай құқық бұзушылықтардың түрлері тараған? Қандай құқық бұзушылықтардың түрлерін ба? Енді қазіргі таңда біздің Қобда ауданымыз бойынша мына құқық бұзушылықтардың кәмелетке толмағандар көбінесе мына түнгі мезгілде заңды өкіл жүргені үшін көбінесе сағат 11:00 кейін, сағат 23:00 кейін сол үшін ұсталып Қобда аудандық полиция бөліміне жеткізіледі. Ең бастысы сол бізде. Және екіншісі ұсақ бұзақылық, яғни мына көше қоғамдық орындарда шемеш жағып, мусор тастау егу, басқа ондай құқық бұзушылықтар ауданымызда бізде орын алған жоқ қазіргі таңға дейін. Сіздердің жалпы тәжірибелеріңізде бұндай құқық бұзушылық оқушылар арасында кездесті ме? Жаңа көшеде жүру ма? Оқушылардың арасында мысалы кәмелетке толмаған оқушылар арасында құқық бұзушылық тәртіпті бұзып бір шаралар қолданып көрдіңіздер ме? Әрине қазіргі таңда мына енді 6 ай жабылды ғой, енді 6 ай мен біздер уже Қобда аудандық полиция бөліміне 66 оқушы және студент, вообще біз енді оқушы студент деп бөлмейміз, кәмелетке толмағандар, яғни 18 жасқа толмағандар 66-сы ұсталып, оларға ескерту берілді. Айыппұл ешқандай салынған жоқ, ата анасына ескерту береміз. Алайда екінші рет уже қайталанса ата анасына соттың шешімі мен или ескерту, или айыппұл салынады. Оны сот шешеді уже. Қылмыс жасаған үшін жасөспірімдерге қандай жазалар қолданылады? Айыппұл төленеді деп жатырмыз. Кәмелетке толмағандар енді қылмыс жасаса қылмыстың түрлеріне байланысты. Олар ең басты есепке алынады Қобда аудандық полиция бөліміне. Және ата анасына Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 127-ші бабы бойынша аудандық сотқа жадағат жиналып сол жаққа жолданады. Және соттың шешімі бойынша айыппұл или 1 және 10 күн қамаққа алынады, яғни арест дейді ғой орысша, арестке алынады. Ол соттың шешімі бойынша, біз оны өзіміз шешім қабылдай алмаймыз. Кейбір мектептердің өздерінің ішкі ережесі болады, иә, сол мектепте ішкі осы ережені сақтамаған оқушыларды сіздерді шақырып жатады ғой, сол кезде оларға қандай шара қолданасыздар мектептің ішіндегі ережені сұрақ түсінікті. Енді ол тоже жағдайға байланысты болады.
Мысалы ол не істеді? Мысалы мұғалімді боқтап қойды ма? Или тағы да мысалы мектеп ішіне шимекші шақты ма? Соған байланысты ата-анасының ең бастысы ата-анасы шақырылып мектепке. Себебі ата-анасы болмаса біз баладан түсініктеме де және арыз алмаймыз. Сонан кейін уже мысалға иә қоғамдық мысалы айтады ғой мектептің мысалы қоғамдық орын дейді ғой. Соған байланысты тоже 334-ші бап бойынша ұсақ бұзақылық сонымен тоже материал жиналады түсініктеме алынады содан кейін уже мектеп мына оқушыға шара қолдан десе біздер материал жинаймыз а шара қолданба просто ескерту жұмыстарын жүргізіп біз ескерту жұмыстарын жүргіземіз және де мына Қобда аудандық әкімдігінде бізде компьютер мамандарының несі бар комиссия бар соған тоже материал жолдаймыз және ол жақтан өзінің председателі бар сол арқылы бүкіл мекеме басшыларымен талқылаймыз ендігіде баланың алдын алу шараларын жүргіземіз баламен және ата анасымен жасөспірімдер қандай көбіне қандай қылмыс істер жасап жатады түрлерін жасап жатады бізде қазір ауданымызға айта кететін болсақ бізде қазір ұрлық көбінесе ұрлық дегенде олар иә ұрлық дегенде олар бізде мысалы төртінші кеше бесінші класстың оқушылары біреудің енді бос тұрған үйлерге кіріп мысалы тоже бағалы заттар емес енді тяпка күрек дейді ғой темір сондайды ұрлап кетеді олар білмей қалып істей ма деп біліп оны хозяиндар жоқ болған кезде ұрлап кетеді содан кейін ертеңіне хозяиндар ажырасып кетеді негізі көшіп кеткендер болады көбінесе ал үлкен балдар енді сотка сондайлар ұрлық және бізде бұзақылық көп иә бұзақылықпен де айналысатындар бар яғни бір бірін ұрып кетеді сөйтіп кетеді сондайлар ағымдағы жылдың алты айында бізде қылмыс болған жоқ ауданымызда құқық бұзушылық неге барлық заң бұзушылыққа жасөспірімдер 16 жастан ал кейбір заң бұзушылыққа 14 жастан жауапкершілікке тартылып жатады осы жөнінде айтып өтсеңіз бұл дәрежесіне қарай нетеді бізде оның степень тяжести деген ауыр дәрежеде бар орта дәрежеде бар және несі бар средний тяжести сол кезде соған кезде жастарына қарайды 16 жас бұрын ұрып соқса сол кезде уже оларға не қазақстан республикасының қылмыстық кодексімен іс қозғалады және ата анасына тоже айыппұл и бала учетқа алынады бізге қазіргі уақытта жасөспірімдердің түнде көшеге шығуы кездеседі осыған орай қандай шаралар қолданып жатсыздар мана жоғарыда айтып кеткендей бізде енді құқық бұзушылықтың түрлері сол ең бастысы бізде түнгі мезгілде балалардың жүруі сағат 11-ден кейін 23:00-ден кейін оларға сол жаңа айттым ата анасына ескерту салынады қазақстан республикасының 442 бабы бойынша бабының екінші бөлімі бойынша ескерту салынады ал үшінші бап бойынша қайталанса бір жылдың ішінде қайталанса ол уже неге кетеді материал құқықтау аудандық сотына кетеді бақыт тұрсынұлы мына жерде алтынбек қапешов деген сұрақ қойып тұр екен жасөспірімдермен қылмыстық алдын алу бойынша қандай шаралар жүргізіп жатсыздар дейді сұрақ түсінікті қазіргі таңда біздер енді күнделікті мына акимат бар бізде волонтерлар тобы бар еріктілер тобы бар Қобда ауданы бойынша Қобда ауылы бойынша өзімізді шығамыз міне комитет мамандары істер жөніндегі участок полиция инспекторлары қалған нелер сотрудниктер ауылдық жерлерде учаскелік полиция инспекторлары реттік іс шараларға шығады күнделікті түнгі мезгілде жүрген балалар және де бізде жедел профилактика іс шаралары өтеді мына демалыс деген жедел профилактика жасөспірім деген бар түнгі қаладағы балалар деген бар республиканский нелер болады сосын байқа жасөспірім деген студент деген бізде акциялар көп болады сол акцияларды жүргізген кезінде бізде усиленный вариант дейді ғой сондай бізде іс шаралар өткізіледі және де мына қылмыстың алдын алу мақсатында біздер қазір оқушылар жазғы демалыста ғой жазғы демалыста жүргенде өзіміз есепте тұрған балалар бар бізде солар бос жүрмесін деп Қобда аудандық мына жұмыспен қамту орталығы бар ғой
Туған хат жолдардық осындай комитет тумағандарды жұмысқа алуға. Яғни қазіргі таңда олар сол жасыл ел бағдарламасы бойынша жұмыс жасауда. Және қазір енді жаз уақыт су нелерде жүреді, речкаларда жүреді. Соның бәрі сол тексерілуде күнделікті. Су оқушылардың бәрі, жасөспірімдердің бәрі сіздердің бақылауларыңызда, да? Иә. Қазіргі таңда жаңа айтып кететіндей бізде қылмыс орын алған жоқ. Комит тобындар арасында. Құқық бұзушылық ол енді көшеде жүру сондайлар. Сағат 11-ден кейін. Кейде жасөспірімдер арасында сіздерге қолын қараушы алып жатады, яғни жалған ақпарат беріп. Мына жерде мысалы мектепте бомба бар дегенде, я мына жер өртеніп жатыр деген жалған ақпарат беріп сіздерге қоңырау шалған кезде, сіздер жаңағы жасөспірімдерге, сол балаларға қандай шара қолданасыздар? Біздер қазір ондай мектепте бомба деген бізде ондай тоже Ақтөбеде болды ғой, мегада бомба болды деген 419-шы бап бар қылмыстық кодексінің. Сол бойынша 300 айлық есептік көрсеткіш ретінде айыппұл салынады. 300 айлық есептік көрсеткіш дегенде ол бір айлық есептік көрсеткіш 2727 теңге. Ол 300 мың, 300 МРП-н ол 500 мыңға, 500 мыңға не жақындай. Және де 200 сағат неге бөлінеді? Сотталған 8 соттың шешімі бойынша 200 сағатқа жұмысқа алынады неге? Орнатады өздері сот шешімімен. Және де мына не бойынша әшейін просто шақыртатын болса нені сотрудниктер үйіне мысалы андай өсіп болып жатыр деп ол кезде әкімшілік құқық бұзушылық бойынша тоже 483-ші бап бойынша айыппұл салынады адамға азаматтарға. Яғни жаңағы бомба не бар деген Енді жаңағы жасөспірімдердің қылмыстық істері көбею себептерін жай айтқан болатынбыз. Мінез құлқының өзгеруі, ауыртпашылығы, отбасының тәрбиесі деп жатырмыз. Сіздер де сондай жаңағы мінез құлқына ауыртпашылық келген, отбасынан тәрбие жаңағы көрген балалардың сіздер өздеріңіз қамқорлықтарыңызға, яғни учетқа дейді ғой, алып қойыңыздар. Солармен сіздер қалай жұмыс істеп жатырсыздар? Біздер ондай қамқорсыз қалған ондай емес, біздер мына қылмыс жасаған сондай балалардың учетқа аламыз. Және әкімшілік құқық бұзушылық жасаған, иә. Сондай балаларды есепке аламыз біздер. Ана ата ананың есепсіз қалған, біздер ата аналарды есепке аламыз. Балаларымыз ата аналарды есепке алып отырмыз. Да, ата аналарды қолайсыз нашар отбасы санаты бойынша, яғни ата аналары ішімдікке жақын болса, ата ана міндетін орындамайтын болса, біздерде қолайсыз нашар отбасы қатарына тоже санаты бойынша есепке алынады. Қазіргі таңда енді жағдайға байланысты көп оқушылар жаңағы осы жел арқылы сіздің сұхбатыңызды тыңдап отыр деген ойдамын. Сол оқушыларға сіз қазіргі таңда қандай өзіңіздің ойыңызды айтасыз? Не деген пікір білдіресіз балаларға? Енді қазіргі таңда жазғы демалыс кезі, пандемия кезі, қазіргі мына соңғы қаулысына байланысты главный санитарный врач Ақтөбе облысының парктерде жүруге болмайды, көшелерде жүруге болмайды деп айтылып жатыр ғой. Үш адамнан көп топтасу болмайды деп сол бүкіл карантин несін сақтап өзендерге ата анасыз мына 5-6 класстың балдары болады ғой ата анасы бармай ата ананың қарауымен баруға және де біздің аудан бойынша бір жерде белгіленген не бар тек суға түсу орны бар ол мына Қобда аудандық біздің төтенше жағдай бөлімімен бекітілген Қобда аудандық әкімдігімен бекітілген сол жерге бару керек қалған белгіленбеген жерге суға түсетін болса ол уже айыппұл болынады айыппұл салынады бірінші ескерту содан кейін айыппұл содан кейін мына жолда тоже велосипедпен жүру асфальтта жүреді мысалы Қобданың басында асфальт бар көше ауылдарда асфальттермен жүреді ол да негізі қазақстан республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің несі бабына бабы бойынша әкімшілік жауапкершілік тартылады негізі
Негизи Жасын. Айта беріңіз. не болмайды, айта беріңіз. Негізі жастар арасында қылмыстықты азайту үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Айтадық енді тәрбие отбасынан дейді ғой. Енді қазір мектеп жоқ, бәрі балалар үйлерінде. Ең басты ата-ана балдарын қарап дұрыс тәрбие бер. Күнделікті қайда барасың, не істеп жүрсің, және сол ұялы телефондарын қадағалап. Және де біз енді өзіміз тарапымыздан тоже жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Әлі де жүргіземіз. Бақыт Тұрсынұлы, мына азғантай уақыт болса да өзіңіздің бізбен бірге онлайн эфиріне шығамыз деп келіскеніңізге көп рахмет. Сізге алдағы уақытта жұмысыңызға сәттілік тілеймін. Мына өмірде жақсы қасиеттерді бойыңа сіңіріп, тәрбиелі, мәдениетті, білімді болып ұмтылуымыз керекпіз. Яғни құқықтық сауатсыздық, яғни өз құқығын мен міндетін білмей басқаның құқығын сыйламаудың кесірінен көптеген келеңсіз жағдай орын алып жатады. Осы орайда қылмыстың қоғамдағы зияны менен адам тағдырын біз екенін әрқайсымыз жеке түсінеміз. Олай болса құқықтық тәрбие менен құқықтық мәдениетті санаға сіңіріп өзімізді және қасымыздағы адамдардың жеке басын қадірлеп құрметтейік деп. Бүгінгі өткізген сұхбатыңызға көп рахмет. Алдағы уақытта осы жаңағы жасөспірімдер арасында онлайн сұхбатымыз жалғасын табады. Жақсы, сау болыңыз. Жақсы, сау болыңыз, сізге рахмет. Өте мағыналы мәлімет алдым. Жақсы.